Ақтөбенің бас алаңында офицерлік вальс биімен неке қиюға ұсыныс жасалды. Әуе қорғанысы күштерінің әскери институтында авиатор офицерлердің 25-ші мерейтойы атап өтілді. Қала тұрғындары жас лейтенанттың сүйіктісімен жұптасып вальс билеп, оған ұсыныс жасаған романтикалық сәттің куәсі болды. Менің онырлы жарым болуға дайынсың ба? Вадим Драгон Ақмола облысының тумасы, әскери ұшқыш төрт тілді жетік біледі. Ал оның қалыңдығы ағылшын тілі пәні мұғалімі. Бүгін мен және менің отбасым үшін керемет күн. Олардың бәрі мені мақтан тұтады деп үміттенемін. 12 жылымда осы лейтенанттық погонда алу әскери өмірге арнадым. Мені Талдықорғанға жібереді. Өйткені еліміздің ең жаңа ұшақтарының негізгі базасы сол жерде. Қорғаныс министрінің орынбасары генерал-лейтенант Сұлтан Камалетдинов жас офицерлерді айтулы оқиғамен құттықтады. Ол әскери ұшқыштарға қызметте сәттілік және алға қойған мақсаттарына жетуде табандылық тіледі. Патриотизм могущественная сила. Отан сүйгіштік, ұлы күш, сезім. Елін жерін сүйетіндерді жауынгерді ештеңе тоқтата алмайды. Біз мықты еліміз. Біздің отанымыз бір, мемлекетіміз бір, бір халықпыз. Біздің күшіміз бірлікте. Биыл Кеңес одағының екі мәрте батыры Талғат Бегелдинов атындағы әуе қорғанысы күштерінің әскери институты ұшқыш және инженерлік мамандықтардың 74 офицер түлегін дайындады. Олардың үшеуі көрші мемлекеттің азаматы.